Қалада енді біздің той болмайды, Ақшатыр жайлы ешкім енді ойланбайды. Қалада болмайды, той болмайды. Осылай болған негізі. Бүгін. Мен әкем саған ойыншық па? Бергенді! Төреш, сен ашулысың. Сен мені бәрібір қазір тыңдамайсың. Мына бүкіл ауыл саған тіс қайрап жүр. Жай ғана ұрып кеткеніне рахмет айт. Ауыл мұғалімі 2 телехикаясы. Мен сіздің орныңызда болсам, үйде көрпенің астында тығылып жатар едім. Қалада енді біздің той болмайды, Ақшатыр жайлы ешкім енді ойланбайды. Қалада болмайды, той болмайды. Осылай болған негізі. Бүгін. Мен әкем саған ойыншық па? Бергенді! Төреш, сен ашулысың. Сен мені бәрібір қазір тыңдамайсың. Мына бүкіл ауыл саған тіс қайрап жүр. Жай ғана ұрып кеткеніне рахмет айт. Ауыл мұғалімі 2 телехикаясы. Мен сіздің орныңызда болсам, үйде көрпенің астында тығылып жатар